Саламатсыздарма, құрметті әріптестер, тыңдаушылар, оқушылар. Мен Оралбаева Қарлығаш Абдулхаировна, Астана қаласындағы физика-математика бағытындағы зияткерлік мектептің химия пәнінің мұғалімі сіздерге бүгін топтық жұмысты химия пәніне қолдану және топтық жұмысты бағалау әдістемесі атты семинарды ұсынып отырмын. Бұл семинардың мақсаты топтық жұмыстың әдістерін химия сабағында қолдану болып табылады. Енді семинарда күтілетін нәтижесіне осы әдістерді химия сабақтарында басқа мұғалімдерге қолдануға ұсыныс білдіремін. Сабақ басталар алдында мен балаларға екі минутқа арналған топтық жұмысқа арналған бейнетаспа қойдым. Балалар сол бейнетаспаны тамашалады. Бейнетаспа бойынша содан кейін балалардың ойын білдім. Енді бір-екі сөзбен ойларыңызды білдіріңіздер дедім. Сонда Әбілмансұр деген оқушым айтты, бұл жерде яғни топтық жұмыс орындалып жатыр, алынбайтын қамал жоқ, егер барлық біз бірлесіп жұмыс істесек, барлығын жеңеміз деп жауап берді. Содан кейін біз жұмысымызға кірісіп, сабағымызды бастап жібердік. Семинардың мақсаты химия пәніне топтық жұмысты қолдану әдістемесін үйрету болып табылады. Күтілетін нәтиже химия пәніне сабақ беретін мұғалімдер өз сабақтарында осы топтық жұмысты қолдану әдістемесін қолданады деген ойдамын. Енді топтық жұмыс бізде негізі қазіргі уақытта заман талабы оқушыларды өте сапалы білім беру, сапалы ізденіске талаптандыру болып саналады. Себебі, мысалы, әр баланың қабылдау деңгейі әртүрлі. Сабақты түсіндірген уақытта әр бала әртүрлі қабылдайды. Және сабаққа деген оқушылардың қызығушылығын арттыру үшін біз әр мұғалім өз әр сабағын дайындағанда сондай ізденіспен әртүрлі әдістерді қарастыру керек. Сондай әдістердің біреуі бізде топтық жұмыс болып табылады. Мысалы, орыс ғалымы Бахтин айтқан болатын. Шындық бір адамның басында туындамайды. Шындық осы шындықты қарастырып отырған бірнеше адамның және осы шындық жайында ойлаған бірнеше адамның сұхбаттасуы нәтижесінде пайда болады дегендей. Яғни біз мысалы бір сабақты өткен кезде тек қана өзіміз ғана жаңағы сабақтың басынан аяғына дейін сөйлеп баланы тыңдамауымыз керек. Біз ең бірінші баланың өзіне, яғни меніне көңіл аударуымыз керек. Яғни сонда бір тиімді әдістің біреуі химия сабағында топтық жұмысты қолдану әдістемесі болып табылады. Енді топтық жұмыста бұл, яғни айтатын болсақ, бұл топтық жұмыс шарттық, генерация, тәжірибе, анықтылық, аралық, нәтиже, қарым-қатынас және шығармашылық анализ болып табылады. Және топтық жұмыс бірлескен әрекет. Ол топтық жұмысты орында отырып, бала бір мәмілеге келеді, келісім жасайды, және өзгелерді тыңдайды, өзіне деген сенім пайда болады. Енді топтық жұмысты өткізген кезде, мысалы, ең бірінші, біз бір уақытта көптеген балаларды қамти аламыз, сабақта өте жақсы ынтымақтастық орта қалыптастыра аламыз. Және баланың өзі мені деген жаңағы сенім қалыптасады. Енді шыны керек топтық жұмысты өткізгенде кейбір қиыншылықтарда кедергілерге келіп отырады. Біріншіден баланың жаңағы өз ойын толық жеткізе алмауы мүмкін. Екіншіден химиялық тілді дұрыс қолдана алмауы мүмкін. Және топтық жұмысты өткізген кезде біз дұрыс ұйымдастыра алмауымыз мүмкін. Және топтық жұмысты көп уақытта мұғалімдер бағалауға қиындықтар туып жатады. Міне осы кедергілер әрбір мұғалімде кездесіп отырады. Соған байланысты енді топтық жұмысты жүргізген уақытта оның шешу жолдарында қарастыруымыз қажет. Біріншіден топтық жұмысты жүргізген кезде оның келесідей түрлері бар: жұптық жұмыс,
мегашабол, жалғастыру ойыны, және қазына іздеу, дельфиация, мозаикалық топтар, зигзаг тәрізді топтар деген әртүрлі әдістер бар топқа бөлген уақытта. Ең бірінші топтық жұмысты жүргізбес бұрын мұғалім, әрбір ұстаз өз жұмысын өте жақсылап жоспарлап алу керек. Содан кейін топтарды, жеке мысалы топтарды бөлген кезде 4 адамнан, 5 адамнан, немесе 6 адамнан, 8 адамнан тұратын топтарды дайындауға болады. Ең бірінші, одан кейін топтарды алдымен топты жұмысты жүргізесі бұрынша айтып кеткендей, мұғалім өзі жоспар құрып алу керек. Сол жоспарды алдымен топтық жұмысты, балаларды топқа қалай бөлу әдісін қарастыру керек. Одан кейін екінші әнді әртүрлі әдістер бар, түстерімен бойынша бөлуге болады, немесе аяттар бойынша бөлуге болады, немесе қызығушылықтар бойынша да бөлуге болады, немесе оқушыларды алмалы білім деңгейі бойынша да бөлуге болады. Мен осыны қарастырып алу керек. Одан кейін ең бастысы топтық жұмысты бағалау әдісі болып саналады. Топтық жұмысты бағалаған уақытта алдын ала критерийлер дайындап қойылған дұрыс болып табылады. Енді топтық жұмысты мен әдіс тәсілдерін көрсету үшін мен сіздерге 10-шы А класында өткізген тотығы тотыз даму тақырыбына арналған сабағымды ұсынып отырмын. Бұл сабақ бізде 10-шы 1-Б бөлімінде тотығы тотыз даму реакциясы деген тарауда отырып, және бұл бөлім мен бұл сабағымда топтық жұмысты қолдану әдісті, топтық жұмысты жүргізу әдістерін көрсету үшін мен сіздерге 10-шы А сыныбында өткізген сабағымды ұсынып отырмын. Бұл сабақ 11-Б бөлімі бойынша тотығы тотықсыз даму реакциялары тарауында отырған нөмірі 3-ші практикалық жұмысты ұсынып отырмын сол сабақтың жүргізілуі. Енді бұл сабақты мен топтық жұмысты әдістемесін қолдана отырып жүргіздім. Бұл сабақта сіздер жұптық жұмысты, топтық жұмысты, балалардың бірлесе отырған іс-әрекетін көре аласыздар. Енді бұл сабақтың мен бастаған уақытта ең бірінші балаларды топқа бөлу әдісін былай өткіздім. Балаларды топқа бөлген кезде мен тотығы тотықсыздану реакцияларын, біріне 4 тотығы тотықсыздану реакциясын жеке-жеке қиып, қималарды дайындап, карточкаларға бөліп тастадым. Сосын балалар сабаққа кірген кезде карточкаларды столға жайып қойдым да, енді балаларға мынадай тапсырма бердім. Енді мынау карточкалардағы қималы қағаздарды алыңдар, сөйтіп тотығы тотықсыздану реакцияларын жинаңдар дедім. Содан кейін балалар сол тотығы тотықсыздану реакцияларын жинап 4 топқа бірікті. Енді топ жұмысын бастап кеттік. Топ жұмысын бастар алдында мен топта ең алдымен топ басшысын сайлап алдық, одан кейін хатшы сайлап алдық. Енді мұндағы мақсатым менде топ жұмысын бағалау әдісін ұсынғым келді, көрсеткім келді. Енді бұл жерде топ жұмысын бағалау үшін мен алдын ала критерийлер дайындадым. Критерийлер жалпы 16 критерийден тұрды. Сол критерийлер бағалау парағы столға алдын ала сабақтан басталмас бұрын қойып қойды. Жаңа топқа бөлгеннен кейін балаларға мен ескертуді жасадым. Хатшы осы сабақ барысында топпен бірге ақылдаса отырып, сіздер өздеріңіз мынау столдың үстінде жатқан критерийлер бойынша өз жұмыстарыңызды бағалап отырасыздар деген тапсырма енді сонымен балаларды хабардар етті. Енді сабақ басталған кезде мен 4 топқа ең бірінші сабақтың басында тездетілген тест тапсырмасын өткіздім. Тездетілген тест тапсырмасының мақсаты оқушылардың тотығы тотықсыздану реакциясы жайында білімдерін еске түсіріп, соны қайталағым келді. Топтық жұмыста бір-бірімен балалар ақылдаса отырып, бір-біріне көмек көрсете отырып, осы тездетілген тест тапсырмасын орындап шықты. Енді мен сабақтың мақсатын ашу мақсатында мен балаларға мынадай проблемалық сұрақтар қойдым. Балалар қараңыздар, ол үшін мен бірнеше проблемалық сұрақтар қойдым. Бірінші проблемалық сұрақ былай болды. Мысалы, реакцияға түсіп тұрған, әрекеттесіп тұрған реагенттер бірдей. Бір реагент металл, мыс, екінші реагент азот қышқылы. Ал қараңыздар, мына жерде әртүрлі химиялық өнімдер пайда болып тұр. Сіздер қалай ойлайсыздар? Бұл ненің әсерінен? Енді балалар сол кезде мен балалардан мынадай жауап алдым. Яғни бұл жерде металл, мыс, бірақ әрекеттесіп тұрған заттардың концентрациясы әртүрлі деген балалар жауап берді. Екінші қарасақ, екі әрекеттесіп
заттар бірдей, бұнда біреуі натрий гидроксиді, екінші хлор газы, бірақ өнімдер әртүрлі. Сол кезде реакция теңдеуін көрсеттім, сол кезде балалар айтты. Сіздер қалай ойлайсыздар, неге өнімдер әртүрлі деп? Сол кезде балалар бірден жауап беріп жатты. Мұғалім, бұл жерде натрий гидроксиді бір жерде температурамен қыздырылып тұр, екінші жерде су құйдым деп. Яғни реакцияның жылдамдығына температура әсер етіп жатыр деген жауап берді. Енді мен одан кейін сабақты тағы да балаларға мынадай үлкен проблемалық сұрақ қойдым. Балалар, қараңыздар, мен алдымен орамал көрсеттім. Ол орамалды, орамал калий перманганат ерітіндісіне былғанып қалған орамал көрсеттім. Балалар, мен бүгін сіздерге сабаққа дайындалып асығып жүр, мен мына орамалды калий перманганат ерітіндісіне былғап алдым. Енді сіздерге проблемалық сұрақ. Осы сабақтың соңына дейін сіздер мына практикалық жұмысты қазір жасайсыздар, сол практикалық жұмысты орындай отырып, сіздер маған осы орамалдағы дақты қалай кетіруге болады, соның шешімін табасыздар деген ойдамын деген балаларға ой толғап тастадым. Ойға шабуыл жұмысын жүргіздім. Одан кейін балалар сол сұрақтың жауабын осы практикалық жұмысты орындай отырып, іздеуге енді өздері алдына мақсат қойды. Енді балалардан тағы да мынадай сұрақ қойдым. Балалар, қалай ойлайсыздар, сонымен бүгінгі сабағымыздың мақсаты не болады деп сұрақ қойдым. Сонда балалар былай жауап берді. Яғни тотығу-тотықсыздану реакциясына әртүрлі факторлардың әсерін анықтаймыз деп балалар солай жауап берді. Содан кейін біз сол практикалық жұмысты бастап кеттік. Сонымен мен балаларды сабақтан тақырыбымен таныстырып кеттім. Бүгінгі нөмірі үшінші практикалық жұмыста балалар сіздермен тотығу-тотықсыздану реакциясына әртүрлі факторлардың әсерін бақылау деген практикалық жұмысты сіздермен жасаймыз дедім. Сөйтіп балаларға 4 топқа арналған нұсқаулық тапсырмаларды таратып бердім. Бұл жерде бірінші топтың тапсырмасы бізге 3 түрлі металл берілді. Алюминий, мыс және мырыш. Сол 3 түрлі металды сұйытылған тұзқышқылмен әрекет еттіруге балалар тапсырмалды. Екінші нұсқада темірдің тотығу дәрежесі әртүрлі тұздары берілді, біреуінде темір сульфаты, плюс 2 тотығу дәрежелі. Екінші темірдің плюс 3 дәрежелі тотығу хлориді берілді. Енді 2 тотығу дәрежелері әртүрлі темір тұздарын бірдей реагентпен, яғни калий ионинімен реакцияластырып, сол жұмысты жүргізуге тапсырма берілді. Енді 3-ші топқа мыс металы берілді, және сұйытылған және концентрленген азот қышқылы бойынша тапсырма орындау тапсырмасы ұсынылды. Ал енді төртінші топқа менде жаңағы реакцияларды жинағанда енді үлгерімі жоғары балалар жиналып қалды. Сол жерге мен енді күрделілеу деңгейге тапсырма берілді. Бұл жерде калий перманганат ерітіндісін үш түрлі ортада қышқылды, бейтарап және сілтілік ортада реагенттерге әсерін анықтау, және яғни біз айтамыз оның хамелеон реакция, сол реакцияны жүргізу тапсырмасы берілді. Енді тапсырманы бастамас бұрын балаларға техника қауіпсіздік ережесін айтып кеттім. Яғни экспериментті жүргізген уақытта өте сақ болыңыздар. Балалар тағы да бір екі ауыз сөзбен олар өз қауіпсіздік ережелерін естеріне түсіріп қайталап кеттік. Сосын топтар жаңағы жұмыстарын бастады. Бұл жерде балалар әртүрлі іс әрекетті мен топтар жұмыс жасап жатқанда бақылап отырдым. Олар бір бірімен ақылдасты, сұхбаттасты. Бұл жерде қарасам, әр бала өз орнын анықтады. Яғни біреуі практикалық жұмысты жасап жатса, біреуі ойымен бөлісіп жатты, ал біреуі сол жерде. Одан кейін мен тапсырманы барлық балаға көрнекті болу үшін балаларға үлкен А формат таратылып берді. Балалар өз орындаған жаңағы реакцияларды, сол ойларын жаңағы үлкен форматқа жазды. Одан кейін сол жерде ақылдаса отырып реакция теңдеулерін жазып отырды. Бұл жерде ешқандай балалар қалыс қалған жоқ. Мен сыныпты 100% жаңағы жұмысқа тарттым деп көрсете аламын. Себебі бұл жерде барлығы да балалар жұмысқа кірісіп кетті. Содан кейін балалар реакцияны біткеннен кейін бұл жерде мен регламент қойдым. Тапсырма 15 минут уақытқа берілді, балалар жұмысқа жасады. Одан кейін 15 минутта орындап бітті. Содан кейін балаларға әр топқа жаңағы өз жұмыстарын қорғауға тапсырма берілді. Тапсырма берілген кезде мен айттым, сіздерге 3 минут беріледі. Сол 3 минутты уақытта сіздер жұмыстарыңызды таныстырып, реакцияның жаңағы нәтижесін көрсетіп, талдап бересіздер дедім. Әр топ оқушылары шығып, өз жұмыстарын көрсетіп,
талдау көрсетіп отырды. Енді бір қызығы, сол талдау барысында мен 4-ші топта отырған оқушылар маған проблемалық сұрақтың жауабын айтты.
Audio Jungle. Jungle.
Jungle. Thank you.
тапсырмалар берді, енді сосын төрт топқа берілген тапсырмалар 3 минут уақытта сіздер қорғайсыздар деген алдын ала хабарлап айтылған болатын. Содан кейін балалар жазылған плакаттары, орындаған жұмыстары бойынша тақтаға шығып, топ оқушылары бір-бірін жұмыстарын қорғап шықты. Сол кезде бір қыз таңғалары, маған 4-ші топта орындаған оқушылар былай деді: «Мұғалім, сіз бізде сабақ басында қойған проблемалық сұрағыңызға біз жауабын таптық. Бір, ол бір жауабы, мысалы, сіздің былғанған орамалды алдымен калий сульфид ерітіндісіне батыру керек, содан кейін күкірт қышқылы ерітіндісіне батырып, сол кезде сіз орамалдан дақты кетіре аласыз» деген ұсыныс білдірді. Енді бұл жерде мен байқап отырғаным, бұл жерде сабаққа жаңағы қорғау барысында да балалар барлығы түгел әрқайсысы өз ойын білдіріп, жаңағы ешқандай оқушы қалыс қалған жоқ, өз ойын білдіріп, жаңағы жасаған жұмысқа өз үлестерін қосып отырды. Одан кейін барлық топ қорғап болғаннан кейін тағы да мен былай сұрақ қойдым: «Балалар, бағана проблемалық сұрақты мен 4-ші топтан жауап алып отырмын. Енді сіздерде тағы да жауап бола ма» деген сұрақ қойғанымда менде 2-ші топта отырған оқушы айтты: «Мұғалім, мен тағы да бір жаңағы проблемалық сұрақтың жауабын тауып отырмын. Мен жаңағы ақылдаса отырып, біз Тоғжан екеуміз қасындағы жаңағы әріптестері мен серіктесі екеуі ақылдаса отырып, сіздің орамалды алдымен сірке қышқыл ерітіндісіне батыру керек, одан кейін сутектің астын тотығына батырсаңыз, сіз орамалдағы дақты кетіре аласыз» деді. Одан кейін мен сол оқушының айтқан ұсынысымен балаларға демонстрация көрсетіп жібердім. Алдымен орамалды сірке қышқыл ерітіндісіне батырдым, содан кейін сутектің астын тотығы ерітіндісіне батырдым, сөйтіп орамалды сол ерітінділерге батырып сілкіп жіберіп едім, орамалдағы дақ кетіп қалды. Сөйтіп балалар бұл демонстрациялық тәжірибеден өте жақсы әсер алды. Енді одан кейін біз бұл жұмысты барлығын бітіргеннен кейін енді ең бастысы біздің мысалы жаңағы мақсатымыз топтық жұмысты бағалау әдісі болды. Енді бағалау әдісі болған кезде мен екі түрлі бағалау әдісін жүргіздім. Біріншіден топ оқушылары жаңағы топтағы белгіленген рөлдері бөлінген хатшы топтық жұмыста қалай бағалаған топта өздері айтып кетті, әр топ хатшысына сөз бердім. Сонда бірінші топ өздері енді бұл жерде үлгеріме шыны керек сәл төменде оқушылар жиналып қалды, сол жерде отырған балалар өздеріне 16 балдан 10 деген балл қойды. Екінші топта отырған оқушылар 16 балдан өздеріне 14 деген балл қойды. Ал үшінші және төртінші топта отырған оқушылар өздерінің 15 балмен бағалағандарын айтты. Одан кейін біз бағалап болғаннан кейін мен төрт түрлі суретті жаңағы салынған конверттер таратып бердім. Ол конверттерде балалар әр осы сабақтан алған әсерлері бойынша өз ойын бөлісті. Ол жерде конвертте төрт түрлі суреттер болды. Біреуінде қасқырдың суреті, біреуінде араның суреті, біреуінде қарлығаштың суреті, біреуінде құмырсқаның суреті болды. Енді араның суретін таңдаған балалар, мен әлі де бұл сабақ бойынша тағы да ізденіп қарауым керек, ал қасқырдың суретін таңдаған балалар, менде әлі қорқыныш бар, сабақты толық түсінбедім деп жауап беруге тиіс болды. Ал қарлығашты таңдаған оқушылар, маған сабақтың барлығы түсінікті болды, мен және жолдасыма көмектесе аламын, досыма көмектесе аламын деген пікірде болу қажет болды. Және араның суретін, құмырсқаның суретін таңдаған балаларды мен әлі де ары қарай жұмысымды жалғастырамын, бірақ мен сабақтан өте үлкен әсер алдым деген жаңағы ойын білгім келді. Балалар сол бойынша әрқайсысы конвертке салып және өз ойларын пікірлерін білдіріп отырды. Содан кейін сабақтың соңында мен топтық жұмысқа арналған Teamwork атты видео материал, яғни мультфильм көрсеттім балаларға арналған. Ол мультфильмнің сөзі болған жоқ, одан кейін ол мультфильм 1 минутқа арналған мультфильм болды. Содан кейін осы мультфильм бойынша бүгін орындалған жұмыс бойынша балаларға мынандай сұрақ қойдым: «Ал балалар, мынау бейне таспа бойынша ойларын қалай» дедім. Сонда мені бір оқушы былай жауап берді: «Яғни бірлесіп көтерген жүк жеңіл» деп. Мен осы жауапты оқушыдан күткен едім. Яғни қарап отырсақ, мысалы философ Харвард айтқан болатын: оқушы ішіне су құятын құмырай емес, яғни оқушы жанып тұрған алау деп. Сол сияқты міне, біз егер құрметті ұстаздар, мен бұл жұмысты бүгінгі семинарға қорытындылай келе,
мен сіздерге мынадай ойыммен бөліскім келіп отыр. Егер біз сабақты дұрыс ұйымдастырсақ, әрбір сабақты берер алдында өзіміз ізденіп, өзіміз қызықты, осы сабақты қалай қызықты өткіземін деп ойланатын болсақ, әрбір сабақты біз тиімді өткізе аламыз. Және біз бізде жаңа сабақтың топтық жұмысты өткізуге алдында айтып кеттік қой, кедергілерді. Сондай кедергілердің барлығын жеңе аламыз деймін. Яғни біз бізде мысалы химиялық балалар үздік оқушы, мысалы мына жұмыс барысында қарап отырып, үздік оқушы кішкене үлгерімі төмен оқушыға сабақ барысында көмектесе алды. Яғни біз ең алдымен химиялық тілмен дұрыс сөйлеуді қалыптастыра аламыз. Екіншіден біз баланың бойында өзіне деген сенім қалыптастыра аламыз. Яғни бала өзіне өзі сенімді бола алады және ортаның алдында өз ойын толық жеткізе алады. Үшіншіден балада жаңағы біз ең алдымен ең бастысы сыныпта ынтымақтасқан, қалыптасқан өте коллаборативті орта қалыптастыра аламыз. Міне, әрбір сабақты ұйымдастыратын болсақ дұрыстап, біз барлық жаңа кедергілерді жеңіп, барлық жаңа сабағымызды дұрыс ұйымдастырып, толық мақсатқа және оқушының барлық дағдысын дұрыс қалыптастырып, барлық кедергілерді шеше аламыз деген ойдан. Сонымен мен өз ойымды қорытындылай келе, былай дегім келеді, өзін өзі реттей білетін жаңашыл ұстаз әрбір сабағына дұрыс дайындалып, әрбір сабағын қызықты өткізу үшін талпынып ізденетін болса, біздің алмайтын қамал жоқ, шешпейтін мәселе жоқ. Біз барлық топтық жұмыста кездескен кедергілерді, егер сабақты дұрыс ұйымдастырып, дұрыс бағалау әдістерін қарастыратын болсақ, барлығын жеңіп жеңіске жете аламыз деген ойдамын. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Қош сау болыңыз.